бүкіл әлем бар, бүкіл дүние бар, және дүниелік мәселелер бар. Егер шыныңда жүрегіңдегі кірлердің барлығын тазалайтындай қолдарыңдан бір мүмкіншілік келсе, онда сендер Құран оқуға тоймайтын едіңдер. Абдулла ибн Амр деген сахаба да өмірінің соңына шейін 3 күнде бір рет хатым еткен. Әр қайсымыздың отбасымызда тұрған мұсхафтың халіне келуі Хазіретті Османның белгілі бір дәрежеде үлесі бар. Бүгін Құдай қаласа Хазіретті Осман және Құран деген тақырыбын ашқымыз келеді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қадірменді біздің бауырларымыз бірер күннен кейін Аллаху Субхана ва Тағаланың жер бетіне жіберген ұлы нығметінен бірі 12 айдың сұлтаны, адамдардың ішіндегі барлық күнәлін сыртқа шығарып, адамды тап-таза қылып тазартатын, нәпсіменен жеке бас-басына қалдыратын, және Аллаху Субхана ва Тағаланың алдында дүнияда дәрежесін көтеретін, және ақиретте құтылуға себеп болатын, Аллаху Субхана ва Тағаланың пенде үшін дайындаған ең ұлы мекендері жәннатқа кіруге мүмкіншілік ашылатын Рамазан айы келді. Мейлінше біздің қолымыздан келген барлық мақсатымыз, міндетіміз барлығы сіздерге осы Рамазанды белгілі бір дәрежеде өзінің ең шырқау шеңінде ұстай алуды, ішіндегі нығметтерінің барлығын алып қалуды, хаққыменен шығарып салуды тәшвик жасау үшін, сізге бір мүмкіншіліктер беру үшін біз де қолымыздан келген барлығын жасап бағуға тырысып жатырмыз. Аллаху Субхана ва Тағала жасаған амалдарымыздың қарымтасын дүниеде және міндетті түрде ақиретте нәсіп етсін деп дұға жасап, бүгін атақты ұлы сахаба, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ең сүйіктісі, халифалардан бір халифа болған Хазіретті Осман радиаллаху анху және Рамазан деген тақырыпты бастаймыз. Қадірменді бауырлар, Хазіретті Осман радиаллаху анхудан әңгіме қозғаған кезде Хазіретті Осман және муахад, яғни таухидке байланысты Хазіретті Османды айтуға мүмкіншіліктер бар. Және сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның күйеу баласы, яғни пайғамбарымыз бір емес екі қызын бірдей қиып берген, және осыдан кейін үшінші қызым болса, оны да Хазіретті Османға беретін едім деп уәде берген атақты ұлы сахаба Зин Нурайм болған күйеу бала тақырыбында әңгіме айтсақ болады. Және сонымен қатар білесіңіз, Хазіретті Осман радиаллаху анху атақты бір таджир, өмірінде сауда, арам және адал, адамдармен бір-бірімен ақша және мал ауысу, мал менен малды ауыстыру мәселесінде өте көптеген үлкен өнегелерді ортаға қойған Хазіретті Осман және сауда десек те болатын еді. Білесіңдер, өзінің халифалығы тұсының алғашқы 6 жылының өзінде ислам территориясын жер шарының жартысына шейін жеткізген. Нақтырақ айтатын болсақ, сонау Кипрге дейін, сонау Нигерияға дейін, сонау Туниске дейін, Ливияға дейін, тіпті мына жағын Кордова, Испанияға дейінгі дәрежеде бүкіл территорияның кеңеюіне Хазіретті Осман радиаллаху анхудың белгілі бір дәрежеде ықпалы бар еді. Осы туралы айтсақ, немесе тағы да Хазіретті Осман дінді өмірінің салтына айналдырған, өмірдің әрбір бөлігінен Хазіретті Осман деп ашсақ негізі болатын еді. Бірақ Рамазанның келуіне байланысты, Рамазанның нығметтеріне байланысты, Рамазанның ішіндегі амалдардың приоритеттеріне байланысты бүгін Құдай қаласа Хазіретті Осман және Құран деген тақырыбын ашқымыз келеді. Хазіретті Осман және Құран тақырыбының ішінде де Хазіретті Османның Құранды көбейтуі мәселесі. Хазіретті Османның заманында Хузейфа радиаллаху анхудың ұсынысыменен исламның орталықтары болған үлкен қалаларға Құранды 7 мұсхафқа көбейтіп, оларды таратып, және басқа жазуда, басқа диалектіде болған Құрандардың барлығынан тазартып, күні бүгінге шейін сіз бен біздің қолымызда, әр қайсымыздың отбасымызда тұрған мұсхафтың халіне келуі Хазіретті Османның белгілі бір дәрежеде үлесі бар. Бұл жайында да тақырыпты айтсақ па? Немесе Хазіретті Осман және ахкам десек, Құранның ішінен үкім шығарды, халифа болды. Немесе Хазіретті Осман және ахлақ десек, Құранның ішіндегі бүкіл ахлақпенен, бүкіл мінез құлықпенен өзінің бойын мінез құлқын, яғни хаяның зирвасы дейді ғой, жаңа ең шырқау шеңіне, ұяттың, ұялудың шырқау шеңіне жеткен бұл туралы айтсақ па деп ойлана келе мына мәселелер туралы айтқымыз келеді.
Қадірменді бауырлар, Хазіретті Осман радиаллаху анху Құранның ғашығы болған адам. Жоғарыдағы аталған нәрселердің барлығын тек қана Құранға ғашық болған адам ғана жасай алады. Хазіретті Османның өміріндегі Құранға байланысты қарым-қатынасты мына бір табломенен сізге ашықтасам деймін. Хазіретті Осман жай күндері 7 күнде бір хатым жасайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: ассаламу алейкум қадірменді біздің тұрақты көрермендеріміз. Білесіңіздер, алдымызда Рамазан. Рамазан айында ораза ұстаудан кейінгі ең абзал амал ол Құран оқу. Шахру рамадан аллази унзила фихил Құран. Аллаху субхана ва тағала осы Рамазан айының ұлық болуының себептерінің бірі ретінде Құран түскен ай деді. Сол себептен бүкіл дүнияның мұсылмандары Рамазанның кірісіменен бүкіл істердің барлығын тастап, Аллаху субхана ва тағала менен Құран арқылы сөйлесуге мүмкіншіліктер ала бастайды. Осыны ескере отырып, сіздерге Ағарту академиясы қолыңыздағы ұялы телефонның негізінде керемет бір қосымшаны орыс және қазақ тілінде Құран әліппесі, тәжвид және жүргізіп оқуға байланысты үлкен бір еңбек жасап шықты. Мына Ағарту академиясының парақшасындағы сілтемеге өту арқылы өзіңіз Құран деп қалдырсаңыз, міндетті түрде сіздерге Құранға қатысты барлық ақпараттардың барлығын беретін боламыз. Аллаху субхана ва тағала түсірілген нығметке толы Рамазанын Алла тағаламен сөйлесу арқылы өте керемет деңгейде өткізсеңіз болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өтетін жылы Жәбірайыл алейхиссаламға 2 рет Құран хатым жасаған. Абдулла ибн Амр деген сахабаға келіп: «Я Абдулла, сен Құран оқисың ба?» деді. «Я Құран оқимын». «Олай болса сен бір айда бір хатым жаса». «Аз, я Расулалла». «Олай болса сен 2 аптада бір хатым жаса». «Аз, я Расулалла». «Олай болса сен 1 аптада бір хатым жаса». «Аз, я Расулалла». «Олай болса сен 3 күнде бір хатым жаса» деген атақты хадис бар. Бұл хадисті барлығымыз жақсы білеміз. Хазіретті Осман радиаллаху анху осы хадистің негізінде жай күндері аптасына 1 рет хатым жасаған. Тіпті тарихшылар бұл кісінің хатым жасауының методикасында береді. Хатымын жұма күні бастайтын еді дейді. Жұма күнінің ақшам намазынан бастап хатымға отыратын. Және белгілі бір бөліктерге аптаға хатымды бөлетін. Және хатымды бейсенбі күнінің түнінде бітіретін. Құранды соңына шейін оқып келіп, бейсенбі күніне Уақиға сүресінен тоқтайтын дейді. Бейсенбі күнінің түнінде Уақиға сүресінен Нас сүресіне шейін осылай Құранды аптасына 1 рет хатым етіп отырады. Бірақ Рамазан келісіменен Хазіретті Осман радиаллаху анху 3 күнде 1 рет хатым жасайды. 3 күнде. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Құранды оқудың, яғни Құранды хатым етудің ең төменгі дәрежесі. Абдулла ибн Амр деген сахаба да өмірінің соңына шейін 3 күнде 1 рет хатым еткен. Неге? Өйткені сахабалардың санасында мынандай бір түсінік болған. Бұл хадис менің үстіме айтылды. Яғни бұл хадистің шығуына мен себеп болдым. Және осы хадиспен мен амал етпесем, менен кейін үммет амал етпейді деген түсінікте болған. Хазіретті Осман радиаллаху анху. Хазіретті Осман. Қарапайым қатардағы бір адамнан әңгіме айтып жатқан жоқпыз. Халифа. Анау Испаниядан бастап, мынау Араб жазирасына шейінгі арадағы жер шарының тең жартысының билігі қолында болған. Күніне 1000 түрлі мәселелерді шешетін адамның өзі аптасына 1 хатым жасайтын болған. Қадірменді бауырлар, бұл нені көрсетеді? Бүкіл әлем бар, бүкіл дүние бар, және дүниелік мәселелер бар, және сонымен қатар Аллаху субхана ва тағала бар. Және оның жер бетіне рахмет етіп жіберген Құраны бар, және Алла менен қарым-қатынасты реттеу бар. Бұл мәселені бүкіл жер шарының билігі қолында болған Хазіретті Осман аптасына 1 рет хатым жасауменен бұның сізге бір шаблонын көрсеткен. Рамазан айы келгенде 3 күнде 1 хатым жасауменен Рамазанның ішіне келген кезде адамның Құранға деген қарым-қатынасының қандай болатынын көрсеткен. Әңгімемнің соңын мына мәселеменен бітіргім келеді. Хазіретті Осман радиаллаху анху білесіңіз, қатыл етілді, яғни шәһид етілді. Шәһид етілген кезде де адамдар оның үстіне кіріп келіп, оны өлтіруге бастаған кезде Хазіретті Осман рахленнің үстінде мұсхаф қолында осылай отырған күйде дүниеден өтті. Және үстінің қаны Хазіретті Османды келіп пышақтаған кезде Құранның үстіне төгілді дейді. Ғалымдар айтып жатыр. Қай аяттың үстіне? Бақара сүресінің 37-ші аяты.
олар сендерге қарсылық жасап келген кезде сен оларға маған Алла жетеді, Алла бар нәрсені естуші және білуші деген аяттың үстіне ол кісінің қаны ақты. Бұл нені көрсетеді? Аллаху субхана ва тағала хуснул хатимасын, дүниеден өткен Хазіреті Османның халін дүниедегі Құранмен, оның қанының ағызуыменен баяндап кеткендігін көрсетеді. Өзінің өмірінен бір сөз айтып, осыменен мәселені бітіргім келеді. Қадірменді бауырлар, Хазіреті Осман айтады: егер сендер жүректеріңді тазалай алсаңдар, егер шыныңда жүрегіңдегі кірлердің барлығын тазалайтындай қолдарыңдан бір мүмкіншілік келсе, онда сендер Құран оқуға тоймайтын едіңдер. Мен мұсхафтың басына отырмаған күнімді дүниядағы ең кәрих күндерім деп есептеймін. Яғни кәрих деген сөз өте жеркенішті, жаман күндерім деп есептеймін. Адам баласы Аллаху субхана ва тағалаға намаз оқи тұра, құлшылықтарын жасай тұра, дұғаларын жасай тұра, Аллаху субхана ва тағаланың жер бетіне түсірген Құранын басшылыққа алу, оған қарым-қатынас жасау, оған риаят ету, ішіндегі бұйрықтарын орындау, ішіндегі бүкіл ақиқаттарын ақиқат деп қабылдау, дұрыс емес деген тыйым салынған нәрселердің барлығынан қашу, жеркену және өміріміздің негізіне бұлардың ешқайсысын кіргізбеуге тырысу үшін сен күнде Құранменен қарым-қатынаста болу керек екенін үлкен ұлы халифа сіздерге көрсетіп отыр. Аллаху субхана ва тағала осы Рамазанымызды Құранға жабысқан күйде, бәлкім Хазіреті Осман сияқты 3 күнде бір хатым жасау арқылы бір Рамазанда 10 хатым жасай алмауымыз мүмкін. Бірақ 5 хатым жасауға мүмкіншілігіміз бар шығар. Бірақ 3 хатым жасауға мүмкіншілігіміз бар шығар. Бірақ 1 хатым жасауға мүмкіншілігіміз бар шығар. Кейде адамдар айтуы мүмкін, біз мүлде Құран оқи алмаймыз, онда ешбір мүмкіншілігіміз жоқ. Онда қолыңызға жай намазды алып, хатым шығарылып жатқан тарауихтағы мешіттерге барып тарауихқа қатыссаңыз, ең жоқ дегенде қадір түніне шейін Рамазанда 1 хатымды тыңдауға сізде мүмкіншілік бар. Дүниеда алданып қалмаңыз. Рамазан қайта-қайта келе бермейді. Келесі Рамазанға шейін Алла тағала бізді жеткізе ме, жеткізбей ме, оны да білмейміз. Өткен жылғы Рамазаннан шыққандар да осы жылғы Рамазанға үміті болған. Бірақ Аллаху субхана ва тағала кімнің тұздамын қашан таусат, кімнің басын қалай тебет, қаяққа тебет, оны өзі біледі. Аллаху субхана ва тағала осы Рамазанның нығметтерін алған күйде, осы Рамазанның ішіндегі бүкіл хайыр нәсіптердің барлығымен нәсіптенген күйде, және дүниеде және ақиретте дәрежеміз көтерілген күйде, бүкіл күнәларымыздың кешірілгені күйде, және тозақтан құтылған күйде, және жәннатқа лайық болған күйде Рамазанды шығарып салуды баршамызға нәсіп етсін. Ва ахиру дағуана анил хамдулиллахи роббил аламин.